Оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары өңірде көмір тапшылығы барын айтады. Оның үстіне алыпсатарлар көмір бағасын көтеріп отыр. Ал жергілікті шенеуніктер алыпсатарлар қатаң бақылауға алынатынын айтады. Қарағанды облысында донор болу құтқару атты шара өтті. Мұндай акция құтқарушылар күніне орай ұйымдастырылған болатын. Солтүстік Қазақстан облысында ат жарысы маусымының жабылу рәсімі өтті. Бұл шараға келгендер ат жарысын бақылап қана қоймай, түрлі ұлттық ойындарға қатысты. Ақтөбеде алтын күз атты жеңіл атлеттердің жарысы өтті. Шараға 3000-нан астам адам қатысты, дені жасөспірімдер. Оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары өңірде көмір тапшылығы барын айтады. Оның үстіне алыпсатарлар көмір бағасын көтеріп отыр. Ал жергілікті шенеуніктер алыпсатарлар қатаң бақылауға алынатынын айтады. Оңтүстік Қазақстан облысы тұрғындарының қыста көмірге деген сұранысы 750-800 мың тонна. Бүгін таңда соның 350 мың тоннасы тұрғындарға жеткізіліпті. Әсіресе қараша және желтоқсан айында отынның қажеттілігі арта түседі. Сала мамандарының айтуынша қоймада 54 мың тонна көмір бар, бірақ бағасы қымбат, 18 мың теңгеге дейін шарықтап кетіпті. Бағаның осылай өсуіне алыпсатарлар кінәлі екен. Облысқа көмірді екі компания жеткізеді, ал олардан 5 мекеме алып сатады. Одан қалса, жеке көлігі барларда көмір сатып күн көруді көздейді екен. Нәтижесінде баға шарықтай түседі. Біздер барлық түбектерде осы 5 компания сатып. Мына Қаратас, Дарсан көмір, Санас, ВИП-М, Азамат мұнай. Барлық аудандардағы түбектерде осы көмір сатушылар сатып жатыр. Енді кезекте бағаның негізсіз көтеріліп жатқан, осылардан алып ары қарап апарып сатып жатқандар болып жатыр да. Сондықтан бұл жағдай бұрында болған. Бұрында осындай бағаның негізсіз көтерілуімен барлық аудан қала әкімдіктері жұмыс жасаған. Онымен де маймен де осындай жағдайлар болған. Осыған байланысты осы айтылған 5 үйдің тікелей сатып алуын сол арқылы елді мекендерге жеткізуін қамтамасыз етуіміз керек. Қазақстан темір жолы компаниясының мәліметі бойынша бүгінде Шұбаркөл разъезінен 100 вагон, Майтөбеден 27 вагон көмір жөнелтілді. Облыс әкімінің айтуынша Қарағандыдағы қатты отынның бағасы айтарлықтай қымбат емес, 4,5 және 6,5 мың теңге көлемінде екен. Біздің облысқа 10,500 теңгемен темір жол арқылы жеткізіледі. Енді қыстың қамын жазды ойламаған шенеуліктер жұмыстарын ширатып, әр отбасына арзан бағадағы қатты отынның жеткізілуін қадағалауы тиіс. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаменті де бағаның көтерілуіне жол бермеуі керек. Мен кеше Қарағандының әкімімен сөйлестім. Ол жерде жаңағы тікелей онлайн режимде жаңағы КТЖ-ның бастығы басқалар бәрі отырды. Шұбаркөлден берілетін баға жайлақсың. А неге біздің жаңағы сатып алушылар пәленшеше бағасын алып жатыр? Қанша есе баға болса, ол жерден алғандағы баға, бұл темір жолдың бағасы және өздерінің бағасы қанша? Айтыңызшы. Ал жанар жағармайдан тапшылық жоқ. Бағасы аздап қымбаттағанмен жүргізушілер өздеріне қажетті АИ-92 маркалы бензин мен дизельді отынды кез келген бекеттен ала алады. Бағасы 151-153 теңге. Облыс әкімі бұл мәселе де қатаң бақылауда болуын шегеледі. Қарағанды облысында донор болу құтқару атты шара өтті. Мұндай акция құтқарушылар күніне орай ұйымдастырылған болатын. Донор болып көмек беруге төтенше жағдайлар департаменті мен бөлімнің қызметкерлері келді. Өздерінің азаматтық міндеттерін орындауға тәжірибелі құтқарушылардан бөлек өрт сөндіру қызметінің жас мамандары да қатысты. Олардың барлығы медицина қызметкерлерінің ұйғарымына сәйкес қан тапсыруға дайындықпен келген. Төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Жанна Дәуренбекованың айтуынша, құтқарушылар қиын жағдайға қалған адамдарға әрдайым көмек көрсетуге дайын. Осындай акциямен біздің құтқарушылар тек өрттер, су тасқыны кезінде көмекке келетін емес, әрдайым олар қиын жағдайға түскен адамдарға көмек көрсетуге дайын екенін көрсеткісі келеді. Осындай тапсырылған қан бірнеше адам өмірін сақтап қалуға мүмкіндігін береді деп үміттенеміз. Өзімді тек төтенше жағдайларда ғана емес, осындай іс-шараға қатысу арқылы адамдарға көмек бергім келді. Және де бұл адам өз денсаулығы үшін де өте пайдалы деп есептеймін. Қан тапсырған
және де бұл мекемеде толық тексерістен өтесің, және өзіңнің денсаулығыңды да білуге болады. Және барлық адамдарға осындай іс-шараға қатысуға шақырамын. Айта кету керек, құтқарушылар күніне орай ұйымдастырылған донор болу құтқару акциясы биыл бірінші рет өтіп отыр. Сондай-ақ мамандардың айтуынша, қан тапсыру донордың өз денсаулығына да пайдалы. Ағзаның қан айналымын реттеп, иммундық жүйені нығайтады. Осылайша облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тек төтенше жағдайларда ғана емес, зардап шеккен жандарға қан тапсыру арқылы да олардың өмірін құтқарады. Солтүстік Қазақстан облысында ат жарысы маусымының жабылу рәсімі өтті. Бұл шараға келгендер ат жарысын бақылап қана қоймай, түрлі ұлттық ойындарға қатысты. Наши наездники сегодня представляют вам лучших скакунов Северо-Казахстанской области. Наши скакуны – это наша гордость. Ең үздік шабандоздар мен тұлпарлар осы маусымда соңғы рет алаңға шықты. Сұлулық пен құмарлық ат жарысының негізі көрінісі болып табылады. Қызылжар ауданындағы Бескөл ауылында өткен маусымның жабылу салтанатына облыс басшысы Құмар Ақсақалов қатысты. Қазір ат жарысы ойыны облысымызда даму жағынан ерекше сипатқа ие болып отыр. Биылғы жылы Солтүстік Қазақстан облысында тұлпар ат спорт клубы құрылған болатын. Бұл спортшыларға жаңа күш беріп, ел абыройын экспо аясында өткен республикалық жарыстарда, сонымен қатар Ақбидай ауылдық ойындарында жақсы нәтиже көрсетуге септігін тигізді. Жарыс Аламан бәйге көкпардан басталды. Тұлпар және Солтүстік Қазақстан облысы құрамасы бақ сынады. Команда құрамында тек қана республикалық жарыстардың жеңімпаздары бар, чемпиондар мен тұлпарлар. Ольга Патошкинаның сөзінше, аттарға қатты көңіл бөлінеді. Оны олардың көрсеткен нәтижесінен байқауға болады. Сегодня уже, конечно, закрытие. Бүгін әрине маусымның жабылуы, және біз қазір өзіміздің жұмысымызды қорытындысын көрсете аламыз. Аттарды қалай дайындадық? Бұл жерде бір топ адамдар жұмыс атқарады. Олардың қарауынсыз, күтімінсіз ешқандай нәтиже шықпас еді. Бүгін біз жұмысымыздың жемісін көре аламыз. Жарыс қатысушылар мен қонақтар үшін қазақтың ұлттық тағамдарынан арнайы дастархан жайылды. Еттен жасалған тағамдар, бауырсақ және күзде ерекше танымал қымыз да болды. Қасиетті сусында кез келген адам дәмін таталды. Қымыздардың көптеген түрлері келді. Соның ішінде сірге жинар қымызы мен баса айтып өтемін. Өйткені ол дәл осы күз мезгілінде биеден сауылған сүтті ашытып дайындаған қымыз ол сірге жинар деп аталады. Бұл адамға күш қуат береді, және емдік қасиеті өте зор. Сондықтан бүгінгі біздің дастарханымыздың сәні осы сірге жинар қымызы болып табылады. Мереке қонақтары тек қана жарысты тамашалап қоймай, ұлттық ойындарға да қатысады. Оның ішінде балаларға асық ату, үлкендер жілік сындырудан бақ сынады. Ер адамдар қазақша күреске қатысып бір серпіліп қалды. Ақтөбеде алтын күз атты жеңіл атлеттердің жарысы өтті. Шараға 3000-нан астам адам қатысты, дені жасөспірімдер. Кеше таңда облыс әкімдігінің алдына еңбектеген баладан еңкеген кәріге дейін жиналды. Дәстүрлі түрде шаһарымызда алтын күз жеңіл атлетикадан жарыс өтті. 3000-нан астам ақтөбелік бірнеше қашықтықта жүгірді. Қатысушылардың жас ерекшеліктері де әртүрлі. Жыл сайын өткізіледі. Жыл сайын қатысуға ниет білдірушілер көп, қуаныштымын. Бұрын тек 3 шақырым қашықтыққа жүгіретіндер көп еді. Биыл кәсіби түрде 10-21 шақырымға жүгірушілер саны артты. 10 шақырымдық қашықтыққа жүгіруге 700-ден астам адам тіркелді. Ақтөбеліктер салауатты өмір салтын қалыптастыруға бет бұра бастады. Жас ерекшеліктер бойынша қатысушылар 15-тен 34, 35-тен 49 және 50 жастан жоғары деп 3 санатқа бөлінді. Әйелдер бөлек, ерлер бөлек жарысты. Алғаш болып жүгіруді 7 мен 9 жас аралығындағы балалар бастады. Олар 500 метрді бағындырулары керек. Ал 10 мен 14 жас аралығындағылар 3 шақырымға жүгірді. Ең негізгі қашықтық 10 шақырым. Салауатты өмір салтын көпшілікке насихаттау мақсатында депутаттар, мемлекеттік қызметкерлер де қатысты. Біріншіден, мына кісілерге ол денсаулық көтеру үшін, салауатты өмір сүру үшін, қазіргі таңда өздері көріп отырсыңдар ғой, қалан тұрғындары да қатысып отыр. Сонымен қатар мемлекет қызметкер де қатысып отыр. Біздер айтамыз ғой, қимылдық ол өмір деген. Движение это жизнь. Жарыс соңында жеңімпаздарға арнайы медальдар мен бағалы сыйлықтар табысталды.